Былтыр Алматыдағы Айя ойын сауық орталығының күлін көкке ұшырмақ болған Александр Павлов Испанияда ұсталды. Бұл туралы бас прокурордың орынбасары Иоган Меркель мәлімдеп отыр. Александр Павлов Мұхтар Әбіләзовтың жеке күзетін 7 жылдан бері басқарып келген. Енді ол испан түрмесіне қамауға алынды. Екел арасында Павловты экстрадициялау туралы мәселе қарастырылып жатыр. Нақты шешім әлі шыққан жоқ, бірақ алдағы уақытта ол елімізге қайтарылатын болады. Естеріңізге сала кетейік, Павлов сыбайластарымен сөз байласып, шаһардың астан кестеңін шығару операциясына 25 мың доллар төлемек болған. Жарылысқа бір күн қалғанда ұлттық қауіпсіздік комитеті опаттың алдын алған еді. Қара тізім ішінде қаладағы әкімшілік ғимараттар, фэмили саябағы мен Әуезов ауданындағы Сарыарқа кинотеатры да бар болып шыққан.